Гонконгте ауқымды қарсылық акциясы өтіп, оған шамамен 500 000 адам қатысты. Демонстранттар Виктория паркіне жиналған. Жергілікті полиция шеру тәртіпсіздікке ұласады деп қауіптеніп, оған рұқсат бермеген. Соған қарамастан 100 000 тұрғын митингке қатысты. Бұл акция маусымда қылмысты деп танылған адамдарды Қытайға экстрадициялау туралы заңға қарсы басталды. Даулы құжат қараудан алынып тасталса да, оппозиция оны мүлде кері шақырып алуды талап етіп жатыр. Айта кетсек, Ұлыбритания Гонконгты Қытайға 1997 жылы қайтарды. Сол кездегі келісім бойынша Бейжің бұл әкімшілік ауданның саяси және экономикалық құрылымын өзгертпеуге уәде берген еді.